Түркістан облысының Оқсыз қалашығында ауыл шаруашылығы саласы еңбеккерлерінің Алтын күз 2023 жәрмеңкесі мен Маяқым ауылының 100 жылдық мерейтойы кең көлемде тойланды. Шара аясында түрлі ұлттық ойындар ұйымдастырылып, ғылыми конференция өтті. Алтын күз жеремген диқандардың ала жаздай еткен еңбегімен төккен терінің өтелетін күні. Оннан аса шатыр тігіліп, диқандардың өнімі көрмеге қойылып, ауыл шаруашылық техникалары таныстырылып, үздік шаруалардың еңбегі еленіп, құрмет көрсетілді. Үздік қой шаруашылығы номинациясын жеңіп алды. Мен осы салада жүргеніме 3 жыл болды. 22-ші жылы Алтын күзде біз 3-ші орынды алған жайымыз бар. Еңбектері жағым жатқан шаруаларымызды құттықтаймын. Соңғы жылдары Оқсызға келетін туристердің саны артты. Сондықтан республикалық ғылыми конференция ұйымдастырылып, ұлы ғалым дүниеге келген өңірдің тыныс-тіршілігі таныстырылды. Ұлттық спорт түрлерінен сайыстар өтті. Оқсыз қалашығынан біз осы елге, халыққа осында Әл-Фарабидің туған тұрында үгіттеу насихаттау мәселесі бойынша және осы туризм саласын дамыту бойынша осыны арнайы біз іс-шараны осы Оқсыз қаласына ұйымдастырып, сонымен қатар осы Маяқым ауылына 100 жылдық биыл толып отыр, сол 100 жыл мейрамын бірлесіп тойлап отырған жағдайымыз бар. Мерекелік жиынға облыстың әр аймағынан мыңға жуық адам жиналды. Думанды іс-шара ауыл тұрғындарының да көңілінен шықты. Рухани күш алып, халықтың еңбек адамдарына деген ықылас артты. Алтын күз байқауы күшті ұйымдастырылған, үлкен ас беріліп, 20 қарай тігілген концерттерде өте күшті өтіп жатыр. Осы халықтың арқасында деп ойлаймыз барлығы. Осы келген қонақтар да барлығы жақсы қарсы алып, көкпар күрес ойындары болып жатыр. Отырарлық шаруалар биыл 34 мың гектарға бақша, көкөніс, мал азығы дақылдарын еккен. Су тапшылығы болған Қарғалы Қоғам ауылының диқандары егістікті әртараптандыру үшін 300 гектарға күздік бидай сеуіп, гектарына 35-40 центнерден өнім алған. Жыл қорытындысымен аудан шаруалары 29 миллиард теңгенің өнімін өндірді. Жандос Жұмабек, Қуаныш Әбуов, хабар 24, Түркістан облысы.